2012 жылдан бастап елімізде көп қабатты үйлерге жылу есептегіштер қондыру қолға алынғаны белгілі. Орал қаласында 1185 көп қабатты үйдің 981-інде бүгінде есептеу құралы бар. Соңғы жылдары салынған 41 үйде ортақ есептегіштен бөлек әр пәтерге осындай жабдықтар орнатылған. Осы арқылы жылу қуатын үнемдеуге және коммуналдық төлемге кететін қаржыны қысқартуға болатынына көпшіліктің көзі әбден жетті. Алайда соңғы кезде монополист кәсіпорын есептегіштер тексерілмеген деген желеумен әр шаршы метрге ақы сұрауды қайтадан бастаған. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы мәселенің мән-жайын баяндайды. Батыс сервис атты басқарушы компанияның қарауында 31 көп қабатты үй бар екен. Соның 19-ында әр пәтерге жылу есептегіштер орнатылған. Мұндай үйде тұрғындар күн райына байланысты қажетті жылуды өздері реттеп отырады. Осы арқылы қаржыны да үнемдейді. Тұрғындарға тиімді жағы, егер де бұл кісі өз үйінде тұрмаса, немесе жаңағы ыстық болса, өздері счетчикке дейінгі крандарынан жаңағы кіре берісіне шығатын суларды жылудың жаңағы жауып үлгілеп жасай алады. Және де салқын болжатса қайтадан ашып жаңа өзен жылуларын жаңа үйлеріне қамтамасыз етіп отыра алады. Авария болған жағдайда да оларға бізге КСК-ға звондап диспетчер звондап жүрмейді, өздері мұны краннан жауып пәтер ішінде жұмыстар жасауға ыңғайлы. Әр пәтердегі жылу есептегіштер Орал қаласында 41 көпқабатты үйде бар, алайда күні бүгін соның 13-і жаңа жүйе бойынша төлейді. Қалғандары ортақ есептегіштің көрсеткішіне тәуелді. Оған себеп шаһарда есептеу құралдарын жөндейтін және тексеретін бірде бір кәсіпорын жоқ. Ал заң бойынша барлық есептеу құралдары жарамды болуы әрі 4 жыл сайын арнайы тексерістен өтуі тиіс. Бірінші жылы жылыту маусымына 12 мың теңге шықты. Менде 2 бөлмелі пәтер 62 шаршы метр. Ал биылдан бастап әр шаршы метрге 142 теңге алып жатыр. Мысалы, менде қазан айының 8-мен 22-сі аралығында жылуға 6 мың теңге келіп тұр. Айырмашылықты қараңыз, жер мен көктей. Мен оған қарсымын. Тұрғындар артық ақша төлеп жатқандарына шағымданса, монополист кәсіпорын өкілдері қыс біткен соң жер төледегі ортақ есептегіштің көрсеткіші бойынша қайта есептеу жүретінін айтады. Как начинается отопительный период? Бізге жиі келеді. Неге пәтердегі есептегішпен төлемейміз деп. Біз оларға есептеу құралының уақыты біткенін айтамыз. Тиісті тексеруден өткізіп, сертификат алсақ, қайтадан сол бойынша жұмыс істейміз. Өкінішке қарай, Орал қаласында мұнымен айналысатын тиісті лицензиясы бар компания жоқ. Жылу есептегіштердің құны 20-60 мың теңгенің төңірегінде. Бұл аз ақша емес, сол себепті ескісін тастап жаңасын салуға тұрғындар қалтамыз жұқа дейді. Біз счетчикпен төлеп келдік. Енді мынадай қағаз әкеліп тастап тұр ғой. Енді мына қағаз бойынша төлеуіміз керек пе біз? Мына қағазда квадрат метрге біз төлемейміз. Не істесе оны істесе. Счетчикпен төлейміз, пожалуйста. Орал қаласында 1185 көп қабатты үй болса, соның 981-іне есептеу құралдары орнатылған. 827-сін жылумен қамтушы мекеме өз есебінен қойыпты. Алайда күні бүгін соның 150-і істен шыққан. Оларды жөндеп қайта іске қосуға ешкім асығар емес. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Газизов, хабар 24.